Тараз қаласы әкімінің міндетін атқарушы Қайрат Исмаил 2-ші аумақтық округ тұрғындарымен кездесті. Онда қала тұрғындарын толғандыратын мәселелер талқыланып, шешу жолдары айтылды. Қолдарымыз құлайын деп өте қауіп жағдайда тұр. Бала шағаларды ойлап қоямын. Оны бұлтыр қағазын жазып кезде биыл жасап береміз деп уәде берген. Екі площадка, детский площадка тұр, бірі соны футбольный поле. Конечный дотор. Өзім мал базардың қасында, екеуі де тура каналдың қасында. Ол жерге мына көпшілік кішкентай баланы жібере алмайды, бас суға түсіп кетсе, үлкен адамның өлері болады ол жерде. Екінші аумақтық округтің тұрғындарын асфальттың жоқтығы қынжылтады. Жол белгілері мен автобустың аздығын қосыңыз. Дегенмен ретімен шешімін тауып жатқан жұмыстар да бар. Асқаров көшесінен шағын алқаптарға апаратын жолға жаяу жүргіншілер жолы салынған. Осы көшенің аяғындағы қапал каналынан өтетін көпір де жөнделген. Былтыр мына переулктар қамтылмай қалған болатын Мәмбет Батырдың 1-2 переулкте отырсыздар ғой. Жоспарда мына Көктем көшесі, сосын Әулиеата көшесінің бұрылыстары бәрі қамтылды. Оның өзі су кіргізгеннен кейін жер толық тапталмаған еді. Соған байланысты әрі қаржы тапшылығына да байланысты біз кейінге шегергенбіз. Қайрат Исмаил сонымен қатар көпқабатты үйлердің жанындағы аумақты асфальттау туралы сұраққа да жауап берді. Оның айтуынша, бұл мәселе бюджет қаражаты есебінен шешілетін болады. Олардың бөлінуі қалалық мәслихат отырысында қаралады. Қайнар алқабында асарлат бір анаға үй салынды. Бұл қаладағы көп тұрғындарға, көп меценаттарға, қайырымды жандарға үлгі болып отыр. Ол сіздердің еңбектеріңіздің арқасында болып отыр. Енді мына сіздердің үйдің алқабын енді біз ол әжептәуір едәуір қаражатты талап етеді. Сондықтан оны біз демеушінің мойнына салмай, біз бюджеттен қарастырамыз. Енді мына жобалау, мына асфальттайтын жұмыстарға қосымша жұмыс ретінде қарастыруды қарап көрейік, егер мүмкін болатын болса, оны да біз қосымша аламыз. Сондай-ақ, Суханбаев көшесінің 3-ші бұрылысына және Мичурина көшелеріне орташа жол жөндеу жұмыстары жүргізілген. Қойбақов көшесі 2 және 6-шы үйлердің ауылларына балалар ойын алаңы салынды. Осы және өзге де атқарылған жұмыстарды баяндаған Қайрат Исмаил алдағы жоба жоспарларын да баян етті. Шерхан Мұратбекұлы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.